Отбасы мүшелері. Сәлем! Отбасы мүшелерін таныстыруға рұқсат етіңіздер. Бұл менің әкем. Бұл менің анам. Мен олардың қызымын. Менің атам. Әжем. Олар әкемнің әкесі мен анасы. Мен олардың немере қызы боламын. Бұл менің нағашы атам мен нағашы әжем. Олар анамның әкесі мен анасы. Мен нағашы ата мен нағашы әжеге жиен, немере қыз боламын. Бұл менің ағам. Мен ағама қарындас боламын. Бұл менің әпкем. Мен әпкеме сіңілі боламын. Бұл менің інім. Мен оған әпке боламын. Бұл менің сіңлім. Мен оған әпке боламын. Бұл менің арғы атам мен әжем. Олар атамның әкесі мен анасы. Мен оларға шөбере боламын. Бұл менің арғы нағашы атам мен арғы нағашы әжем. Олар менің нағашы атамның әкесі мен анасы. Мен оларға жиен, шөбере боламын. Әкемнің ағасы, інісі бар. Олардың ұл қыздары бар. Біз бір бірімізге немере апа, немере аға, немере қарындас, немере іні боламыз. Әкемнің апасы, сіңілісі бар. Олардың балдары бар. Біз оларға нағашы жақ боламыз, ал олар бізге жиен жақ болады. Мен сіңлі балдары бір біріне бөле болады. Назарға рахмет! Каналға тіркеліңіздер.